әбілхайыр ресейдің қол астына өткеннен кейін тап сондай әрекетке қазақтардың басқа да бір қатар билеушілері де бара бастады бейне бір тізбекті реакция сияқты құбылыс пайда болды оның үстіне ресейдің қол өту бәлендей міндеттер жүктей қоймайтын еді патша үкмада қазақтардың бірнешелеуінің ірі ірі сыйлықтар берді әрбір шекаралық бекініске қазақтардың ақсүйектеріне қолдау көрсету үшін едәуір мөлшерде ақшалай қаражат бөлінді орта жүздің және де орта азияда басқа да халықтардың хандардың ресейдің қол өтуіне әбілхайырдың тигізген ықпалы мен атқарған ролі рөлі күшті болды ол ара ағайынды қызмет атқарды ал патша үкіметі түрлі сыйлықтар жасауға ақшалай азық түлік жағына көмек көрсетуге сарандық жасамады қазақтар шекаралық шептерді айырбас түріндегі сауда жасауға мүдделі болды ресейдің қол өту олардың қысқа уақытта шекара шебінің ішкі жағына өтіп уақытша жа, тұрақтануына мүмкіндік береді еді ресей өзінің қол астына өткен хандықтардың ешқайсысына ішкі істеріне де сыртқы істеріне де қол сұға араласпады сондықтан да мың жеті жүз елу бірінші жылдың соңына қарай орта жүздің ғана сәмеке ресейдің қол астына өтті және оған адал болуға ант қабылдады мың жеті жүз отыз үшінші жылы ұлы жүз тарапынан да ресейдің құрамына кіруді сұраған алғашқы әрекет жасалды алайда ұлы жүздің ресей аумағына алыс жатуы себепті отыз жылдарында ресейдің құрамына ене алған жоқ 1740 жеті жүз жылы әбілхайырдың ара ағайындық етуімен орда жүздің ханы әбілбәмбетсұлтан мен абылай ресейдің қол астына өтті айтап айтатын бір нәрсе ресейдің қол астына негізінен шекара шебіне таяу тұратын қазақтар өтті 1731 жеті жүз отыз бірінші жылы патша үкіметі әбілхайырдың көмегімен хиуа хандығына ресейдің қол астына өткізу әрекет жасауға бақты бірақ хиуа хандығына ол ұсынысты үзілді кесілді бас тартты мың жеті жүз қырық екінші жылы әбілхайырдың белсенді ара ағайындық көмегімен орынбор қаласында ресейдің қол астына отыз мыңдық қарақалпақтарда өтті кіші жүз қазақтарының шекара аймағындағы жерінде патша үкіметінің жағдайын нығайтып бекіте түсу үшін мың жеті жүз отыз төртінші жылы қырғыз қайсақ экспедициясы құрылды оны бірінші петрдің сыбайлас жақын серіктесі кириллов басқарды ал оның көмекшісі қазақтардың салт дәстүрін әдет ғұрыптары мен заңдарын жақсы білетін тілмаш тефкелеев болды кейінірек қырғыз қайсақ экспедициясы орынбер экспедиция деп аталды оның құрамында 2.300 адамнан 2.500 әскере әскери қызметшілер еді экспедицияға үкіметтің берген тапсырмасы кіші жүздің жағдайын жан жақты зерттеу болды атап айтқанда олар табиғи ресурстарды зерттеумен жер бетінің картасын түсірумен айналысты мың жеті жылы әбілхайыр ханның өтініші бойынша орынбор қаласының негізі қаланды қазақ ханы дала төсінде әлдебір бүлшілік оқиғалар бола қалса сол бекініс қамалды бой тасталуы көзделген болатын қамал ор өзенінің жайыққа құяр жерінде салынды кейін ол ор бекінісі деп аталды орынбор бекінісі ресей аумағының ішкі жағына ауыстырылды орынбор батыс қазақстан аумағының отарлауының стратегиялық орталықтарының біріне айналды ол ресейдің еуропалық бөлігі мен қазақ даласының орта азияның аралығындағы ірі сауда орталығы қызметін атқарды кириллов қайтыс болғаннан кейін орынбор экспедициясының бастығы болып татишев тағайындалды таға қазақтарды өзінің қол алғаннан кейін патша үкіметі бекіністер салуға қызу кірісті оның бұл әрекеті шекара аймағында жер дауының бірден өршіп жіберді біріншіден он сегізінші ғасырдың отызыншы қырқыншы жылдарында әскери бар үй шекара шебі салынды ол жоғары жайық бекінісінің зеленогорская бекінісіне дейінгі жеті жүз жетпіс шақырымға созылды екіншіден патша үкіметі жылдан бастап қазақтардың жайық өзенінің оң жақ өңіріне көшіп жүруге қатаң тыйым салынды үшіншіден мың жеті жүз қырық екінші жылы патша үкіметі қазақтардың жайық өзенінің жайық қалашығына сондай ақ салынып жатқан бекіністерге жақын келуінің өзіне қатаң тыйым салды. мұндай қатаң шектеулер мен тыйым салулар содан кейін жалдамалы да жалғаса берді мұның бәрі көшпелі қазақтардың әлеуметтік экономикалық жағдайын нашарлата түсті сөйтіп қазақтар салынып жатқан шекара шебінен дүркін дүркін шабуыл жасауды жилетті мал шаруашылығымен айналысатын қазақтар дағдарыста қиын жағдайда қалды көшпелілердің кедейленіп қайышылану үдірісі басталды кіші жүз бен орта жүз қазақтарының бір бөлігінің ресейдің қол астына өтуінің негізінен алғанда ұзаққа созылған келеңсіз салдары болды қазақ халқы бірте бірте өз тәуелсіздігінен айырыла бастады патша үкіметі хандар мен сұлтандарды уақыт өткен сайын өзінің бір айтқанын екі етпей тәртіпті шенеуніктерге айналдырып алды патша үкіметі жалпы қазақтық хандықтың болуының танудың саналы түрде қасақана бас тарту арқылы қазақ мемлекетінің аумақтық тұтастығын бұзып бірлігін ыдырата бастады Үш жүзінде қазақтардың билеушілерімен ешқандай келісім алмай қазақ орыс шекарасының бүкіл өн бойына әскери бекіністер қамалдар далалық шағын бекіністер салуды үс үстіне үдете берді жайылымдық жерлердің тарыла түсуі мал өсірумен айналысатын көшпелі және де жартылай көшпелі қазақтардың шаруашылық негізін елеулі түрде шайқалтты жұт болған жылдары қазақтардың мал басы аман сақтап қалу үшін шекара шебіндегі аймақтарға көшіп баруына рұқсат етілмеді қазақстанның ресейдің ықпалына енуі кейінгі жылдарда қазақтардың орта азия мемлекеттерімен қарым қатынасының едәуір нашарлап кетуіне әкеліп соқтыды хива мен бұхараның әскерлері оңтүстік қазақстанның қазақтарының оқтын оқтын жорық жасап тұрды алым салық төлетті сонымен қатар ресей мен қазақстанның екі арасындағы сауда қатынастарының күшейе түсуі едәуір оңды сипат алды